Індеттің беті қайта бастады. Коронавирус жұқтырған науқастар саны да 29% азайыпты. Денсаулық сақтау министрлігі келтірген статистика осындай. Тек соңғы бір тәуліктің өзінде 2000-ға жуық адам COVID-19-дан жазылып шыққан көшті Нұр-Султан қаласы бастап тұр. Мұнда бір күнде 500-дей адам аурудан құлан тазы айығып, аман есен туыстарына оралды. Науқастардың азаюына байланысты ауруханалар да шетінен босап, пандемияға дейінгі тыныс тіршілігіне қайта кіріскелі жатыр. Аруна Ортай елдегі эпидемиологиялық ахуал туралы. Нұр-Султан қаласындағы наркология және психотерапия орталығы. Пандемия басталғалы мұнда мыңнан астам адам аурумен айқасты. Бақилық болғандар да аз емес, бірақ дәл бүгін сұртүсті ғимараттың қабырғасы бұрынғыдай емес ағара түскенде себебі. Күндіз-түні кірпігілмей тер төккен ақ халаттылар осында жатқан соңғы науқасты емдеп шығарды. Жалпы соңғы бір тәулікте ғана Нұр-Султанда 494 адам індеттен айықтал, соңғы науқасты емдеп шығарған. Наркология орталығын қазір ішін жуып шаюда, тазалау жұмыстары біткен соң мекеме әдеттегідей есігін індетке емес, есірткіден емделем деушілерге ашады. Денсаулық сақтау ұйымдарына түскен салмақ едәуір азайды. Жедел жәрдемге жүгіну саны тәулігіне 4300-ден 1600-ге дейін, яғни 3 есеге дейін төмендеді. КВИ бойынша жедел жәрдемге жүгіну 500-ден 89-ға дейін, яғни 6 есеге азайды. Жалпы шақырулар саны тәулігіне 3000-нан 1000-ға дейін, немесе 3 есеге төмендеді. Ал ауыр жағдайда жансақтау бөлімінде жатқандар 57% азайыпты. Тек бас қаладағы ғана емес, жаппа ел бойынша ахуал жақсарып, стационарларда төсектер босап жатыр. Соңғы бір тәулікте ғана елде 1833 адам індеттен айықты. Бірінші орында Нұр-Султан, екінші орында Алматы облысы, ал үшінші орында Шығыс Қазақстан. Яғни жұқтырғандардан гөрі жазылғандар әлдеқайда көп. Ал жұқтырғандар саны 1526 адам, оның 700-ге жуығы ешқандай симптом жоқ, дейді мамандар. Мәселен, Алматыда 253 адам ауруға жолықса, оның тең жарысында не дене қызуы, не жөтел білінбейді. 500-дей науқас жазылған Нұр-Султанда жаңадан 250 адам індет жұқтырса, үшінші орында Шығыс Қазақстан. 179 адам, ең азы Ақтөбеде, мұнда 14 адамнан індет табылған. Өзге өңірлерде аурудың беті қайта бастағанын айтады. Карантинді көркім түгелдей жауға болады деп айтқымыз келеді. Бір шамалғана бір 100-ге өтте қалды, қалған жауға тұр деп. Себебі қазір карантиндік нелердің науқастар жоқ. Ол тек уақытша жазып кететінде ол басында болды. Сондықтан біз оны да жабамыз. Бүгінгі күнде біз карантиннің тіркеліп отырған кереуеттердің саны бізде 2013 болып отыр. Оны біз қысқартуға тура келеді. Пандемия бастағалы ең көп өлім болған өңірлер де аталды. Олар Алматы мен Нұр-Султан. Аурудың азаюына карантиндік режимнің ықпалы тиді, дейді мамандар. Аруна Ортай, Андрей Третьяков, КТК.